оқу жылына арналған салтанатты шара Түркістан гуманитарлық техникалық колледжіне де өткізілді. Он мамандық бойынша оқуға қабылданған студенттерді ерекше ықыласпен қабылдау мақсатында ұйымдастырылған шарада оқу ордасының студенттері бар өнерлерін ортаға салды. Колледжге биылғы жаңа оқу жылына 400 шәкірт қабылданған. Солардың ішінде Балжан да таңдаған мамандығына дән риза. Мен осы мәртебелі білім ордасының қазақ тілі және әдебиет мамандығына бірінші курсына қабылдандым. Осы колледж студенті атанғанымды және өз мамандығымды мақтан тұтамын. Егеменді елімнің жарқын болашақ үшін, мемлекеттік тіліміздің дамуына үлес қосын аянбай еңбек етемін деген сенімдемін. Кәсіптік білім беру бүгінгі таңда оң нәтиже беруде. Аталған колледж қабырғасында білім алып түрлі қызметте жүргендердің де үлесі басым. Сонымен қатар гуманитарлық техникалық колледж студенттері үнемі мәдени іс-шараларда белсенді. Облыс республика деңгейінде өтетін сайыстарда да талай додаларда топ жарып жүр. Мұның барлығы білікті ұстаздар мен білімді студенттердің жемісі. Бүгін мына 1-ші қыркүйек білім күні мына Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінде арнайы осы білім мерекесіне арналған арнайы бір салтанатты шара өтті. Барша ұстаздарды мынау бүгінгі білім беру саласына үлкен үлес қосып келе жатқан ұстаз халқын, одан кейін мына 1-ші қыркүйек білім күні деп алғашқы осы колледждің табалдырығын аттап келе жатқан студенттерді осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Алдағы оқу жылында біздің әлі де бағындырар биігіміз көп болсын, белесіміз көп болсын бағындырар. Негізі енді білім саласы былай оңай көрінгенмен әрбір ұстаздың өзінің жолында өте бір қиындық тудыратын сәттері көп болады. Әр баланың өзі бір тағдыр, әрбір отбасының бір алға үміт қойып отқан енді былайша айтқанда өзінің перзенті болғандықтан осы перзенттерден біздің негізгі мақсатымыз осы кісілерден, осы азамат пен азаматшалардан үлкен кәсіп иесін, үлкен маман иесін жаңағы даярлап шығару болып табылады. Сондықтан да осы колледждің ұжымына, бұл колледж білесіздер енді түрлі-түрлі салада мамандар даярлайды. Тігін өндірісі де бар, қызмет көрсету де бар, ауыл шаруашылық мамандарын даярлайды. Әсіресе бұл колледждің негізгі базалық жаңа бағыты білім беру саласына мамандар даярлайды болғандықтан колледждің ұжымына үлкен табыстар тілеймін. Шығармашылық ізденіс жолында жақсы-жақсы жетістіктерге жете берсін. Осы колледждің басшысы мына Аппазов Айдос Кенжеханұлына үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Жалпы өзіміздің, еліміздің, мынау ертеңгі болашағымыздың, еліміздің қазіргі студент жастарына ең біріншіде деніне саулық тілеймін. Дені сау болса, отбасылар аман болса, осындай бір ірі-ірі жақсы бір мекемелерде, білім беру ұйымдарында жақсы білім алады деп сенеміз. Құрметті студенттер, құрметті мына оқушылар, білім мерекелеріңіз құтты болсын. Аталған оқу орнын таңдағандар қатары жылдан жылға артып келеді. Ол өз кезегінде колледждің білімі мен бәсекеге қабілеттілігін аңғартады. Және де мемлекеттік тапсырыстар негізінде де шәкірттер саны артуда. Бүгін Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінде білім күнін мерекесін атап өтіп отырмыз. Бұл мереке іс-шарамыз Конституция күніне және білім күніне арналып отыр. Биылғы ерекшелігіміз облыс орталығы болып отқасын мемлекеттік тапсырыс көп бөлінген біздің колледжге. Биыл колледжіміз табалдырығын 400 бала 10 мамандық бойынша аттап келіп отыр. Енді кәсіптік білім деңгейін көтеруге елбасымыз өзі ерекше көңіл бөліп айтып отыр. Нұр Отан партиясының жиынында ерекше атап өтті жұмысшы мамандығын мәртебесін көтерсін деп және ұстаздарын мәртебесін көтеру үшін. Соның аясында Түркістан гуманитарлық техникалық колледжі жастарға бүкіл жағдайын жасап ыңғайлатып білім ордасында білімді бастап жатырмыз. 80 жыл тарихы бар колледжімізге аттап кеп отырған 400 балаға аяқтары құт болсын деп, елімізге болашақта жақсы мамандар бола берсін деп тілеймін. Осылайша жалғасқан шара концерттік бағдарламаға ұласты. Онда жоғары топ студенттері биыл қабылданған студенттерге ақ тілектерін арнап, негізгі ерекшеліктерді көрсете білді. Ендігі кезекте қабылданған барша студенттердің оқу орнында білімді де білікті маман несі болып шығуы басты міндет. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.